Так, міне егер де мына филамент мына жерде қалып кететін болса, мынау бізде примерно 15-20 күндей болды қалғанына. Енді біз ең бірінші істейтініміз жақындырақ түссе. Мына жерде. Мынаны бүйтіп басып, мынаны аламыз. Көрсеңіздер, міне аламыз. Мынаны суырып аламыз. Сынып қалады уже бірден. Енді мына екінші жағын басамыз, қараймыз. Мына жерде бүйтіп қарасаңыздар, филаменттің қалып кеткені көрініп тұр. Және ол мына жақтан тұр. Қалып кеткен. Ол үшін мен былай қарапайым мынаны алып, итеріп, мына филаменттер сынып жатыр. Мына ше салам. Бүйтіп итерем. Итерем, сынған бөлшектерді алып тастайын. Енді бізде мына жерде мына филамент алынбайды, пластик, пластмасс. Бұны қалай аламыз? Ол үшін біз келеміз. Ол үшін біз настройкаға кіреміз, prepare дегенге кіреміз. Енді мына жерден пла деп таңдаймыз. Пла таңдаймыз. Prepare қайтқан керек. Пла таңдаймыз. Енді бізде не болады? Қазір бізде мына нені құятын градусы көтеріліп жатыр міне. 25-те. Енді бұл мына жерден қайсысы ысып жатыр деген сұраққа. Мына кішкене астымен түсіріп. Мына біреу құятын экструдер дейді. Осы бізде қазір ысып жатыр. Бұл мынанша осынша сантиметр, примерно осындай. И бұл қазір ысып 200 градусқа дейін барады примерно. Сол кезде бізде не болады? Мына филамент жібиді. Филамент жібігеннен біз кішкене ғана алда қарай итереміз, былай. Алда қарай итереміз. Сол кезде мына төгіледі. Мына төгіліп құйылады. И құйылған кезде мына жерде куча болып қатып қалады. Топ-томалақ болып, мына мысалы қалып кеткендіктен қатып қалады. Сол кезде өсіп басамызда артқа қарай суырып аламыз. Міне мынау 200 градус болып тұр. 199, 200, 201 сол аралықта тұрады. Енді міне жаңағы айтқанымыз қызық болды. Міне қазір итерем. Ақырын ғана қолдың қимылымен итерем. Көріп тұрғандарыңыздай не шығып жатыр. Толығымен шығып жатыр міне. Міне суырып аламын. Болды. Мынаны бүйтіп алып тастаймын. Енді тағы бір сұрақ көп кездесетін. Бұл бізде мынаның бетіне жабыстыру. Мынаның бетінде, өзінің бетінде бұл алюмин қоспасымен, тағы бір нәрсемен. И бұл ыстық 50 градустық болады. Бұның бетінде изначально не тұрған? Өзінің бірге келетін матовый қағаз тұрған. Ол қағаз көп жағдайда мына филамент қатты ыстық болып құйылған кезде, детальді алған кезде бірге жыртылып қалған. Ол қағазды алып сап біз жаңағы бумажный скотч, клей, стеклода қойып көрдік, барлығын көрдік. Бірақ та мынандай Алиэкспресстен 3000 теңгеге алдым. Мынау Алиэкспресстен өте жақсы. Мен қазір соңғы кезде барлық дүниені осымен қолданамын. Бұны әшейін осылай осыны размермен өлшетінді заказ бердім, дайын. Осыны алып қоя салам. Бұл магнит, бір жағынан магнит. Қойылады. Бұл жерде мынау магнит бізде мынада магниттің өзі неге сатылады екен, бірақ та мына основном беті. Бұл бетін бір жағынан құйған кезде деталь жақсы тұрады и алған кезде де жеңіл алынады, жыртып кетпейді и бірге жабысып қалмайды. Осындай алып пайдалансаңыздар болады. Одан бөлек қазір сіздерге көрсетем. Мынандай стеклоны пайдаланғанбыз. Яғни міне тура осының размерімен өлшеп, кестіріп, кезінде мынау жоқ болған кезде міне тура осының өлшемімен бірдей біріктіріп, мына екі жағынан жаңа қысқышпен қысып қоятынбыз. Мына екі жағынан қысатымыз, себебі мына екі жағынан қоя алмаймыз. Ол тіреліп қалады. Сондықтан мына екі жағынан қойып, нені калибровать етіп принтерді осылай қоятынбыз. Тазалап осы жерге шығатын. Бұл да стойкасы жақсы болатын, бірақ та
асты ыстық болғандықтан кішкене өзіндік бір проблемалар болды. Сол себептен бұл стеклоны пайдаланбай, қазір мынаны пайдаланып жүрмін. Интернеттен іздеп қарасаңыздар, AliExpress дегеннен 3000 теңге. Қазақстанда осының бұдан да арзан материалдан жасалғаны 10 000 теңге тұрады екен. Осыны пайдалансаңыздар болады. Енді мына филамент жаңа айттым далада тұрықталды көп. Бұл өзіне қазір сынғыш болып келеді. Мен қазір бұлай расстояниясы, мына принтермен осы қысылған жердің осындай расстояние, соның барлығын бүйтіп қолмен сындырып көрем. Осылай сындырып қолмен ұстап көрем. Егер де эластичный дейді ғой, жаңағы сынбайтындай болса, оны сала беремін. Егер де сынатындай жағдай болса, сындырып барынша қай жерге сынады, алып тексеріп, бастапқы бірінші екіншісін осылай тексеріп көрем. Нормально болса, бәрі дұрыс болса, барлығы дұрыс болса, мынаны алып сала беремін. Оны қалай саламыз? Қайшыменге салам. Қайшыменге салам бұны. Немесе плоскогубциямен, мынандай немесе өзінің осындай кесетіні болады арнайы. Специально сол жерден кесем, қисығынан. Тігінен бүйтіп кеспеймін. Желательно мына былай кішкене уылмен кесем. Көрдіңіздер ме? Енді мынаны салатын бастан бұрын мен бүйтіп түзеймін. Барынша былай түзеймін. Мына жерде көрдіңіз, слабый екен, сондықтан бұл жерде кесіп алып тастайын. Енді бұны бүйтіп түзеймін, щоб барынша түзу болуға тырыстырамын мына. Щоб именно осы басы түзу болсын деп. Енді бізде келесі этап бұл мына жерде қалай салу керек екені. Менде мынандай дүние бар, бұны бүйтіп айналдырып салуға болады, бірақ та мен мынаны салатын жер бар, ол өтпейді жайдан. Бұл жайдан жай өтпейді. Ол үшін мынаны басам, мына жағын басып тұрып, ақындап сиырдам, міне бүйтіп салсақ, тез оңай өтеді. Міне бізде шықты. Енді мынандай бұл біздің принтерларда, амнеттерде көбінесе ашықтарда осылай проблемалары болады. Яғни өз тартып отырып, ақындап шығарып алам. Мынандай болып шығады ақтан. Және мен бұны мына жерге кіргізуім керек. Мен көбінесе осындай бір 10 сантиметрде артық алам, себебі өзім көз жеткізуім керек болады. Мына жерден бүйтіп шығарған кезде, мынау астында бірге филамент құйылып тұрғаны көрініп тұру керек маған. Мына жақтан ағып жатыр, көріп тұрсаңыздар. Міне. Осылай барынша төгіп, одан кейін барып мына ақты кіргіземін. Яғни мына жерде өзінің басып тұратын нелері болады. Сол басып тұрып, ақты ішіне толығымен надежно тұратындай, артқа қарай қайтып кетпейтіндей жоқса кіргізіп алам. Міне, мынау шыққан дүниені қойып қоямын. Енді принтерден шығаруға затты жіберем. Ол үшін міне менде мынандай флешка бар. Бұл микрофлешка. Осы микрофлешканың ішіне жаңағы G-код сақталып тұр. Бұны аламын да принтерға салам. Яғни принтерға мына осылай қосам. Принтерға салдым. Бұл принтердің ішіне кірем. Мұнда No CD дейді. In CD деген, In CD карт дегенді басам. Шықты енді Chrome for CD дейді. Енді міне менде ол V29D деген файл, соған барамын да басам. Қазір менде бұл бірден шыға бастайды, себебі менде мынау экструдердің температурасы, мынау столдың температурасы, мынау вентилятор. Бұл 100 болып тұрды, жаңа енді 0 болады. Принтерді ең алдымен калибровать ету керек. Калибровать етпеген жағдайда міне осындай жағдай болады. Bir жағы қалың қойылады, екінші жағы жұқа болады. Көрсеңіздер, мына жағы жұқа, мына жағында қалың. Құйылып жатқан материалды қарап тұрсаңыздар. Енді әр принтерде әртүрлі. Біреуінде бір принтерларда калибровать ету, ол бірден настройкада дайын тұрады.
кейбір принтерларда мысалға уже құйып қойдыңыз, басталып кетті, бірақ калибровка дұрыс емес болған жағдайда, мысалы мынандай принтерларда бұл астында мынандай неде тұрады, пружина сияқты бұрайтын болады. Яғни соған қарап, бұны бүйтіп тартсаңыз, ана жақтан принтер құяды. Бірақ та мән беріңіз, егер мына жағын түсіретін болсаңыз, принтердің столдың мына жағын түсіретін болсаңыз, ар жағында бірге түсіру керек болады, ар жағында. Яғни соответственно екі жағын бірдей. Егер де принтер құйылып жатқан кезде бер жағынан болатын болса, яғни мынау мен мынаны түсіру керек болады. Или мынаны көтеру керек болады деген сияқты, сол кезде бүйтіп принтерді столын ровно қылып жасау керек боласыз. Мына столдың бетіне скотч қойылып, бумажный скотчпен жаңағы жабыстырамыз дедік қой. Ондай болмаған жағдайда, мысалға ілінетін заттар болған кезде, стекло, немесе мынандай заттар қоятын кезде, міне, мынандай прищепка сияқты болады, оны канцелярский ма, соны қыстырып қоямын көбінесе. Сол кезде бұл таралмайды. Бұл енді кейбір принтерларда бұл специально өзі мынандай алынып салынатыны болады, ал кейбір принтерларда ол болмайды. Ол әр принтердің өзіне қарай, өзінің қойылғанына қарай байланысты ғой. Принтерда көбінесе сұрап жатады, қалай тексеріп бақылап отыра аламыз деп. Мысалға принтинг экраннан көрсетейін. Мынау жаңа айтқандай экструдердікі, мынау столдікі, мынау бізде вентилятор. Міне 2% болды. Мынау міне 100% жаңа біз берген настройка бойынша шығып жатыр. Егер де бұны бұлай көбейтетін болса, міне, бұлай қосатын болса, мынау бізде размері 126 болады, яғни скорость көбейеді. Бірақ та скорость көбейген сайын принтердің жаңа деталіміздің качественный шығуы уже әсер етеді сол кезде. Қандай детальдар болады дейді, міне, принтерларда көбінесе мынау экструдер, мынау яғни осы 200 градус ыситын бізде осы болады, міне. Яғни мына жерде филамент ар жағынан кіріп шығады, мына жерден езіліп, бұл құйылып шығады. Екіншісі бұл бізде мынандай жаңағы болттар қажетті тартуға. Одан бөлек мынандай шестигранниктер, яғни бұл қатайтуға қажет отвертка болады. Және бұл бұндай емес, бұдан үлкен отверткаларда қолдану болады. Және мынандай шестигранниктер болады. Және қажетті бізге көп жағдайда мынандай кесетін мынандай адаптер, микроадаптер керек болады. Және өзіндік шпатель бар. Шпатель болады, көп пайдаланғаннан кейін түрі жаман. Бірақ та осы шпатель бұл детальді орналып болғаннан кейін бүйтіп шығарып алғанға, немесе тоқтап қалған жағдайда, мысалы бір дұрыс емес болып қатып қалады деталім, сол кезде соны қырып алғанға жақсы. Бірақ та бұл шпательді мен өзім көп пайдаланбаймын, бұның орнына канцелярский нож пайдаланамын. Неге пайдаланбаймын? Себебі мына жерде қарасаңыздар, мынау тік болып келеді, бұны қайрап отыру керек та, каждый раз қайрап отыру керек. И кішкене былай алған кезде былай пышақтың жүзі сияқты ілініп алатындай болса жақсы. Алдына көбінесе мысалы ауыр грубый болып тұрған жерлер итергенге ғана болмаса, бұны андай түбімен жасау, түбімен бір әдемілеп алуға ыңғайсыз болады. Оның орнында мен көбінесе канцелярский ножды пайдаланамын.